Мамандықтың жаманы жоқ, бірақ оның кез келгеніне икемділік қажет. Бұл жай күнелту, тамақ асыраудың ғана жолы емес, үлкен өнерді, зор шеберлікті қажет ететін нәрсе. Зорлық қиянат, қанішерлік жоғалып, бір заманда адам баласы бірін-бірі маңдайға шертпейтін, жер жүзіне ұжымақ орнайтын шақ бола ма, жоқ па? Халық ішінде сұмырай келген жақтан бір апат, не жұт, не ашаршылық болады деген наным бар. Адам мінезінің ақыл қайратының әртүрлі болуы тәрбиенің түрлі-түрлі болуынан. Адам баласының ұрлық істеу, өтірік айту, кісі тонау, өлтіру сықылды бұзақылықтарды жасауы тәрбиенің жетіспегендігінен. Дәрігерден де тәрбиешінің көп болғаны артық. Дәрігер адамның денесін сауықтыратын болса, тәрбиеші адамның ақылын, мінезін, жанын сауықтырады. Тіл ішкі сырды сыртқа шығаратын құрал. Әр заманда тіл ішкі сырды әр түрлі шығаратын болған. Адам баласы ұшқыр ой, көп ақыл, өткір сезім қайратының арқасында ғылым білім, өнер тауып, өзгеден үстем дүние жүзінің қожасы болып отыр. Оқу білім жанған шырақ ойласаң, үйренерсің іздеп көрсең қалмасың. Қу өнерді, бу беліңді жігер сал, пайдаларсың, қаужан арасың тоймасаң. Баланы бұзуға, түзеуге себеп болатын бір шарт, жас күнде көрген өнеге. Бала әдетті жасынан тамызықтап жинайды. Сөз ойдың айнасы, ойсыз сөз сөз болмайды. Ой жетілуі мен тіл жетілуі қатар жүреді. Ана тілі жүректің терең сырларын, басынан кешкен дәуірлерін, қысқасы жанның барлық толқындарын ұрпақтан ұрпаққа жеткізіп сақта отыратын қазына. Сабақ беру үйреншікті жай ғана нәрсе емес, ол жаңадан жаңаны табатын өнер. Ерлік қайрат үнемі ірі жұмыста көріне бермей, күндегі ұсақ түйек жұмыста да көріну керек. Ғылым білімге қонады, ғылымсыз білім тым құрғақ. Мақтаншақ кісі менмен кісі, менмендік адамның міні. Адамды сүйу, күйу, азап шегу үшін жаралады екен. Тәрбие басы тіл. Ұстаз ұстаз емес өз шәкірті үшін күймесе, шәкірт шәкірт емес өз ұстазын сүймесе. Ұстаз анаңдай ұлы. Бір әріп үйреткенге 40 жыл сәлем бер. Адамда аз да болса бір үміт, бір таяныш болу керек. Ондай таяныш болмаса, тіршілік етіп не керек? Тіршілікте адам баласы нелер күйге түспек? Бейнет шекпек, рахат таппақ, өкінбек, үміт етпек, адаспақ, түзелмек, талай ажалға басында байламақ, талай соққыда жемек.